Қоғымда мынандай пікірлер туып жатады да, намаз оқымайтын адам дейді, ораза ұстамай ақ қойсын деп. Өйткені намаз оқымай ораза ұстаса, ол қабыл болмайды екен. Осы шынында рас па? Енді қабыл болмайды, қабыл болады тірлігіне біз адам баласы мұрын сұқпай ақ қойса да болады. Себебі құлшылық пен пенденің тәубесіменен мінәжатын қабыл ететін жан бар хақ. Yani yaratıcıyımız Allah Teala. Halinde olsun bir kengşilik marhamet ayı Ramazan ayında oraza ustağın canın orazası inşallah kabul oldu. Namaz oksa o namazının da kabul oluğuna tağbır septi. Sebebi iki bölük ibadat olsun. Yani Akimus salatu ve atuz zekat dedi Kur'an-ı Kerim'de. Yani sendir namazlarında orunda, kulşuluk ibadatlarında orunda zekatlerinde verinler dedi. Al indi Ramazan ерекше bir farz edilgen. Bu da aldım bu ümmetke farz edilgen sıyaptı, Ramazan orazası sendirge de farz edildi dedi. Eğer Allah Ta'ala sendirge orzağına farz edildi dese, және де оның үстінде сендер жаңағы ерекшендер намаз оқымасаң да болмайды деген нәрсе емес. Әрине, әрбір момын мұсылманның балағат жасына жеткені, ақыл есі бүтіні, құл емесі мына бір нәрсені орындау міндетті. Ол қалай? Жаңағы оразасын ұстауға, намазын оқуға, егер шама шарқыны келетін болса, бай дәулетті болатын болса, зекетін беріп, қажылығын өтеуге міндетті. Ал енді оразаны ұстауға адамда білім қажеттілігі емес. Ода бір дұғаны оқып, не болмаса бұзылып қалатын, бұзылмай қалатын жағдайларды енді имамдардан естіп жатар, бірақ мынандай дұғаны оқылу керек, мынадан кейін мынаны оқылу керек дейтін екі ақ нәрсе. Ауыз бекітер кезде және де ашар кездегі дұғаларын білсе, не болмаса оны міндетті түрде қазақша, арабша емес, қазақша айтса да ниет етті болды, ол адамның оразасы қабыл иншалла. Ал енді намазда белгілі бір дұғаларды оқу, белгілі бір сүрелерді оқу білу керек. Ал оразада ондай талап жоқ. Сол үшін ондай ораза ұстаймын деп жатқан мұсылман бауырларымыздың бетін қақпайық. Шариғат білмесек, Құран кәрімде не дейді? Фәсәлу әхлі декре ин күнтум ла тааламун. Егер сендер білмесеңдер, білім иелерінен сұраңдар дейді. Яғни осы салада маман адамдардан сұрау керек. Яғни өзім білмей, өзгенді құлшылық жасаудың бетін қақпауымыз керек. Яғни керісінше ораза ұстаймын деп намазын оқи алмаса да ораза ұстаймын деп жатқан бауырларға керісінше сен оразаңды ұста, сен Алланың парыз қылған оразасын ұста, иншалла намазды өзі уақыт өте бұл нәрсеге де болмаса мынандай жағдай болып жатады ғой. Намаз оқымайтын адам ораза бастап ұстап жүреді де, соның әсерінен жаңа намазға келіп жататындар бар. Әрине осы нәрсені айтқым келіп отыр. Мәселенің төркіні бұл рахмет айтында Алла Тағаланың бір кеңшілігіне кенелген әрбір момын мұсылман болатын болса, ол ертең күні намазын әрі қарай жалғастырып кетуіне, және де Рамазан айында таравих намаздарын оқып жүріп, намаздың қалай оқылатынын, еш болмаса сүрелерін, кейбір дұғаларын, не болмаса қалай иіліп қалай тұру керек екендігін үйреніп кетеді. Бір ай оған көптеген әсер қалдырады. Сол үшін Алла Тағаланың жәннат есіктерін айқара аштырып, тозақ есіктерін қақ жау, шайтандарды шынжырлап қойған ай, бұл әрбір момын мұсылман үшін, яғни исі қазақ мұсылманның намаз оқып кетуіне, әрі қарай құлшылығын орындап, дұрыс тәлім тәрбие ала білуіне үлкен мүмкіншілік. Өзге кезде шайтанда әрі өз нәпсі қалауда жұмыс істейді. Бірақ бұл айда ораза ұстаған адамның нәпсі де әлсірейді. Алла Тағала шайтанды шынжырлап отырса, кісендеп отырса, бізге үлкен
мүмкіншіліктер туындады деп ойлай беремін. Яғни оразаның пайдасынан басқа ешқандай зиян жоқ. Ешқандай зиян жоқ. Алла Тағала бұны парыз еткенде де өзіңіз ойлаңызшы, жай дүниеге бір мысал келтірейік. Бір телевизорда, теледидарда жасап шыққан адам оған не керек, қандай құрал сайман керек екенін жақсы біледі ғой. Ал енді күллі адамзатты, күнді махлуқатты осыншама 18 мың ғаламды жаратқан Алла адам баласына не керек екендігін, ненің пайда беріп, нені зиян келтіретіндігін бізге қарағанда Алла Тағала әлдеқайда жақсы біледі. Сол үшін Рамазан бізге парыз етілді ма, демек біздің һәм рухани, һәм дүниеви әрі денемізге берер пайдасы менен сауабы мол екендігін ұмытпауымыз керек. Рахмет.